Кешегі тәулікте Шымкент қаласында 6 жол апаты тіркеліп, соның салдарынан 6 адам зардап шеккен. 20 қаңтар күні күндізгі сағат 12-лер шамасында кезекті жол апаты Асқаров көшесінің бойында орын алды. Мұнда Volkswagen Passat, Volkswagen Golf және Audi A4 автокөліктері соғысып қалған. Passat және Audi көліктері басты жолмен бір-біріне қарсы бағытта келе жатқан. Ал Golf көлігі Бостандық көшесінен қиылысқа шығыпты. Passat жүргізушісінің айтуынша, бұл жол апаты Audi көлігі жүргізушісінің байқаусыз әрекетінен орын алыпты. На главной дороге перестраивался правый ряд. Получается, отсюда машина выезжала. Этот на поворот шел. Соққының салдарынан Passat көлігі жолдың бір шетіне шығып кетіп, Golf көлігін келіп ұрған. Абырой болғанда бұл оқиғадан зардап шеккен адам жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалдар шығын келді. Енді осы оқиғаның толық себеп салдарын әкімшілік полиция басқармасының қызметкерлері тексеріп жатыр. Түркістан қаласында үй өртеніп, одан кейін адамның мәйіті табылған. Бұл жайында суыт хабар жергілікті өрт сөндіру қызметіне Абай көшесінен келіп түскен. Осындағы жеке үйден өрт шығып, оны сөндіруге 2 арнайы топ пен 10 маман шұғылаттанған. Өрт сөндірушілер жарты сағаттың ішінде өртті сөндіріп үлгерді. Одан кейін бөлменің ішінен жас жігіттің мәйіті табылған. Алдын ала болжамға сәйкес, ол ұйықтап жатып, уланып өліп кеткен болуы мүмкін. Қазіргі кезде оқиғаның толық себеп салдарын Түркістан қалалық ішкі істер басқармасының полицейлері тексеріп жатыр. Түнгі сағат 1:40 минут өткенде Нұрсат шағын ауданынан өрт сөндірушілерге кезекті суыт хабар түседі. Қоңырау шалғандардың айтуынша, осындағы үйлердің ауласына тұрған Volkswagen көлігі өртенген. Оқиға орнына 2 бригада шұғылаттанған. Олар 20 минуттың ішінде тілсіз жауды толық сөндірді. Түнде автокөліктің ішінде ешқандай адам болмаған. Қазіргі кезде өрттің неден шыққанын өрт сөндірушілер анықтап жатыр. Ал күндізгі сағат 11-лер шамасында төтенше жағдайлар департаментінің шұғыл құтқару жасағына Шымкенттің тұрғындары хабарласқан. Олардың айтуынша 17-ші шағын ауданда тұратын туыстары 2 күннен бері телефон қоңырауына жауап бермейді. Құтқарушылар есікті сырттан ашып пәтердің ішіне кіргенде орындықта отырған 52 жастағы ер кісінің мәйітін тапты. Өкінішке орай ол қайтыс болған. Алдын ала болжамға сәйкес жүрегі тоқтап қалуы мүмкін. Қазіргі кезде өлімнің нақты неден болғанын еңбекші полиция бөлімінің тергеушілері анықтап жатыр.